Жусан гуманитарлық операциясы аясында 357 бала Сириядан эвакуацияланып Қазақстанға жеткізілді. Білдіршіндердің 27-сі ата-анасынан айырылған. Гуманитарлық операцияның 3-ші кезеңі 28-31 мамыр аралығында жүзеге асты. Оны еліміздің ұлттық қауіпсіздік комитеті мен мемлекеттік органдары халықаралық әріптестерімен бірлесіп атқарды. Бүгінге дейін соғыс оты шарпыған Сирия жерінен жалпы саны 524 қазақстандық шығарылды. Оның 30-ы ер азамат, 137-сі әйел. Барлығы арнайы бейімде орталықтарына орналастырылған. Қажетті көмек көрсетіліп жатыр. Айта кетейік, Жусан операциясының алғашқы кезеңі жыл басында, ал екіншісі мамыр айының алғашқы күндері орындалған. На момент приезда женщин у них наблюдается. Бірнеше әйелді алып келді. Көбі тұйықталып қалған. Ондағы өмір туралы мүлде айтқылары келмейді. Өйткені азапты күндер кешкен. Соғыста жүріп жас келіншектер бауыр еті баласынан айырылған. Енді зардап шеккендерді Қазақстан қоғамына бейімдеу үшін арнайы бағдарлама жасалды. Сол бойынша жұмыс істей бастаймыз.